Қазанның 16-сында, яғни алдағы дүйсенбі күні Зачаган кенттік округінде газ болмайды. Бастапқыда көгілдір отын 3 күнге айырылады деген еді. Бүгін мердігердің құрылыс жұмысын бір күнде аяқтайтыны белгілі болды. Газ сол күні кеште қосылады. Бұл туралы бүгін қалалық әкімдікте жауапты мамандар мәлім етті. Зачаганск кенттік округының 30 мыңнан астам тұрғыны уақытша газсыз қалады. Мұның себебі номер 39-шыдағы мекенжайындағы жаңа үйге көгілдір отын қосылады. Сондай-ақ қаланың оңтүстік батысындағы 4 балабақша, 3 мектеп, номер 6 емханада, кәсіпорындар мен зауыттарда ыстық су, жылу болмайды. Ауа райын болжаушылар келесі апта жаңбырлы болатынын айтады. Қалалық әкімдік тұрғындардың уақытша қолайсыздыққа түсіністікпен қарауын өтінеді. Сарытау шағын ауданы, осына Меловой Горки, микрорайон Арман, сосын новостройка, Жақсауыл, Кеңдала шағын ауданы, Көктем шағын ауданы және Зачаганский сельский округы. Басында 3 күн деп жоспарлаған болатынбыз. Қазір біз өзіміздің жұмысымызды кері қарап, осы жұмыстардың барлығын газды тоқтатып, оны жұмыстар жүргізіп, тез беруді біз кешкі таңертең 6-дан кешкі сағат 7-ге дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Сондықтан 3 күн емес газ, тек қана жарты күн болмайды. Жарты күннің ішінде біз барлық жұмыстарды аяқтаймыз. Ең бірінші осы әлеуметтік ғимараттарға газ береміз. Қазір жайық жылу қуаттың Қазтрансгаз аймаққа қарызы 400 миллион теңгеге жуықтайды. Мамандар жылыту маусымынан бастап борыш көлемі көбейе түскенін айтады. Дегенмен жылу электр орталығы үзілсіз жұмыс істейді.